Осы Германияның бұрынғы сыртқы істер министрі Франк Вальтер Штайнмайер елдің 12-ші президент атанды. Айта кетейік, Германия президентін федералды жиын мүшелері сайлайды. Олардың 630-ы Бундестаг депутаты болса, қалғаны федералды аймақтардың өкілі. Дауыс беру кезінде экс-министрді жиын мүшелерінің 931-і қолдады. Штайнмайер елдің сыртқы істер министрі қызметін 2013 жылдан бері атқарып келген. Алайда 27 қаңтарда президенттік таласқа түсу үшін министрліктен кеткен болатын. Ол сайлауға Христиан демократиялық одағы мен Социал демократиялық партиясы атынан түсті.